Еліміздің басты қателігі мемлекет тарапынан болсын, қоғам тарапынан болсын, ауыл шаруашылығының кенже қалғаны. Өйткені біз әбден сеніп кеттік мұнай мен алтынның буына, жер асты байлықтарына. Бүгінгі күнде мына пандемия тарапынан болсын, көріп отырмыз, елімізді асырап отырған осы ауыл шаруашылығы, болашағы да осы ауыл шаруашылығымен байланысты. Біздің қолымыздан басқа планшет жасау, ұшақ жасау, тікұшақ жасау келмейді. Ауыл аграрлық мемлекет ол біздің еліміздің болашағы. Алмасбек Жұмабекұлы Садырбаев, кәсіпкер, Орталық Азия университетінде экономика мамандығы бойынша білім алған, Қазына Агро холдингі басқармасының төрағасы, Шопан Ата қой өсірушілер ұлттық қауымдастығының төрағасы. Адамзат қателігі. Енді адамзат қателігі әлемдік форматта қарасақ, бұл бүгінгі күнде азық түліктің адамның қорегінің, былайша қарасақ, сапасының тозып кеткені, жағы ол мына азық түлік өндірушілер, солар сандық олап, сапаға бой бермей кетті. Сандық олау үшін, жағы айтып отырған ең үлкен қызылшаны өсіру үшін, ең үлкен малды бордақылау үшін, ең үлкен жағы өсімдіктен өнім алу үшін оған не қоспай жатыр. Не қосса да, ол қаншама жаңағы дәрі-дәрмек қосса, сол дәрі-дәрмектің барлығы түбі соны қорек ететін адам. Мал жеп барса да, малды жейтін, етін жейтін адам, басқа болса да, өнімді жейтін де тұтынатын адам, соның барлығы адамның ағзасына барып тиетті, адамның ағзасын құртты. Бүкіл әлемде қазіргі артық салмақ, енді қазақша айтқанда семіздік, сонымен күресіп жатыр. Неге? Өйткені бүгінгі күнде әлем бойынша ең көп тұтынатын етіміз ол құстың еті болып кетті. 45 күнде 10 граммдық балапаннан 2 килограммдық уже 2 килограммдық ет, ол 3 килограмм, 4 килограммдық тауық деген сөз. Бе жағы 10 граммдық балапанды 3 килограммдық тірі салмағы бар құс жасау үшін не жоқ оның ішінде? Соны енді ана сол шаруашылықтың сондайдың ішінде жүргенді қарасаң айтады. Ана қазір клеткаларға салып қойып өсіреді оларды. Ана клеткінің ішінде не жоқ дейді, жыбырлап жатқан. Олардың өзі оны жемейді. Негізі тұтыну керек. Егер ана шаруа өзінің өнімін өзі тұтынатын болса, соны тұтыну керек. Тіпті әлемде азық түлікті шығарғанда екі түрлі маркировка жүреді. Барлық әлемде мемлекеттерде елдің ішінде тұтынатын, экспортқа тұтынатын. Елдің ішіне олар сапалы, ана қоспалары, ГМО-лары аз, асыртқа тек қана көлем, орысша айтқанда объем. Сонда дүниелер жібереді, ал оның ішінде не жоқ, оның барлығы адамның ағзасына барады. Бұл енді адамзаттың бүгінде үлкен қателіктерінің бірі. Бір жағы оны біреу әдейі қасақана жасап жатқан жоқ. Бұл жерде бизнес қой. Бизнес деген тиынға олап кетті. Бұл бәсеке. Әргім өзінің өнімін көбірек жасағысы келеді, өзінің құнын арзырақ жасау сөйлейді. Сол бәсекелеспен бұл қуып кеткен дүние. Бұл жерде енді үлкен экономика болғаннан кейін жаңағы сол көпшілік тұтынатын азық түліктің құны төмен болсын деп соған жасап жатыр, бірақ бұның барлығы ана бай мен кедейдің күресі. Ана кедейлер әлем форматында, ана кедейлер байларға қарсы тұрмас үшін, оларды енді өзіңіз білесіз ғой, әлемде белгілі 5% бүкіл байлықты игеріп отырған жағы, бүкіл 95% байлықты игеріп отырған 5% қана адамдар. Солар аналар көтерілмесін деп соған жасап жатқан арзан дүниелері. Қай ел болмасын, Африка болмасын, басқа Латын Америка болмасын, сол әрекет жасап отырған. Бұл деген әлемдегі әділдіктің жоғы, ол біздің елге тән емес, ол бүкіл әлемге тән. Ғалым жасағанда оны жаман болсын деп жасамайды. Тіпті ана бомбаларды жасағанда оны жаман болсын деп жасаған жоқ. Ядролық қару деп біз қазір ата кетті, ядролық энергетиканы ол адамға пайда тегісін. Мәндай ғана жағы уран бәленбай киловатт энергия берсін деп оны ғалым жасады, оны арғарай уже ол ғалым жасағаннан кейін арғарайына әлемдік әскери күштер солар арғарай әліп ал кетеді, соны қайтадан қару қылып қояды.
Жанагы ол ғалымдар да сол ана бір салмақты қосу үшін бір дәрі-дәрмек, дәрумендерді шығарған шығар. Ал оны бизнес алады да, оның нормасына сай емес, одан 2 есе, 5 есе артық қосады, ал ол қайтадан қару болады. Бұл қарасаңыз, сол бизнесменнің өзіне қару болып тиіп атыр. Мына соңғы пандемиямыз, е? Бәлкім бұл бір лабораторияда шығарылған сондай дүние болды. Оны біреуге қарсы жасаған шығар, енді мойындау керек қой, мен шынымен де соғыс пен тең. Оны біреуге қарсы шығарған шығар, ақыр аяғында сол алпауыт мемлекеттердің өздері күйреп жатыр, осының жапасын шегіп жатыр. Сондықтан ол ғалымдарды кінәлауға болмайды. Әрбір дүниенің артында бір қайыры бар дейді ғой. Сіз білесіз ба? Әлемде кәдімгі телефонның линия болды. Е, телефонмен алло, қал жақсы ма, анау мынау, е? Бұл 90-шы жылдарға дейін болды. 90-шы жылдардан кейін бүкіл әлемде автоответчик деген дамыды. Біреу екіншісіне звондайды, алмаса, әй, там Джон, анау мынау кинода көріп отырмыз ғой, е? Осылай, осылай кездесуіміз осылай автоответчик. Е? Эпохасы болды. Өзінің даму уақыты болды. Ал біз мына 90-шы жыл, одан кейін мобильдік телефонға көшіп кетті. Қазақ жерінде, СНГ жерінде мобиль жағы автоответчик болған жоқ. Неге? Өйткені тура сол кезде біздің неміз күйреді, экономикамыз күйреді, бәрі күйреді, дамуымыз тежек қалды, жағы ғылыми прогрестен артта қалдық. Сондықтан да қазақ жерінде кәдімгі қарапайым телефоннан, бірақ мобильді телефонға секіріп кетті, ал бүкіл әлемде мынау бар, мына звено бар жаңа автоответчиктер. Сол сияқты біздің экономикамыз анау 90-шы жылдардан алыстап кеткен жоқ біз. Біз кері кетіп қалдық. 30 жылдан ары қарай кері кетіп қалдық, е? Бірақ бізде осы 30 жылда ана әлемде бір дамыған кезінде осы не бір қоспаларды, не бір жаңағы дәрумендерді, не бір дүниелерді қосып жатқан кезде біз өзіміз әлі қарапайым құр далаға сеуіп, соның ғана көріп, малымызды далаға жайып жүріп қалдық та, сол анау деңгейде қалып қалдық. Бірақ ол деңгей бүгінгі күнде ол жағы эко стандартына сай екен. Сондықтан да қазақ жерінде бүгін өнімдіріліп жатқан дүние, ол органик, ол эко. Соны біз алдық та міне мына сатыға келдік. Бүкіл әлем мына сатыда тұр ғой. Әлем мына сатыдан қазір қайтадан мына сатыға кетіп отыр. Жаңа сіздерге айтып өткен ана тауықты өндіру. Германияда, Италияда мен өз көзіммен көрдім. Жұмыртқаның екі түрі тұр. Біреуі 50 евро цент, а біреуісі 3 доллар, 3 евро. Оқпаймын, екеуі де бірдей жұмыртқа, датасы бәрігі тұр. Мынау не десем, мынау дейді, ана клеткада тұрған тауықтар бар ғой, үлкен құс фабрикасында. Ал мынау қазіргі бүгінгі заманауи органик бойынша тауық жерде жүріп, сүйткен соның құны 3 евро екен. Сондықтан да бүгінгі күнде соның тағы да дәлелі бүгін бізде біз қазақ жерінен қазақтың қойының етін экспорттап жатырмыз үлкен нарыққа, бұл араб мемлекеттеріне, Иран мемлекеті. Сол жақта біздің қойымыздың етін өте жақсы қуана-қуана алады. Неге? Біз өйткені әлемдегі сияқты не бір бәлелерді қосып жатқан жоқпыз. Шынымен де біздікі шөп, жем бермейміз. Тіпті таза шөппенен өседі, таза жағы күзге дейін өзінің енесін емеді. Сондықтан да біздің мына азық түлігіміз қазір әлемдік деңгейде бұл органикқа жатады. Соны жағы жақсы нарқы бар. Осы жерде жағы әгі бір жақсы жағы болыпты біздің енді дамымай қалғанымызға шы. Артқа кетті, артқа кетті. Егер сен денсаулығыңды ойламасаң, ағзаңды ойламасаң, мә саған арзан тамақ. Ал егер сен денсаулығыңды ойласаң, органикті ойласаң, өзің болашақ ұрпағыңды ойласаң, өйткені мына жеген дүниеміздің барлығы біз бойымызбен, қанымызбен бала ұрпағымызға береміз ғой. Е, ұрпағыңды ойласаң, онда сен мына органик. Сондықтан да әлем бір саты кейін дамып жатыр. Біз осы қалыпта осыны жаңағы кішкене әлемнің жақсы үлгілерін алуымыз керек. Жақсы үлгілерін алуымыз керек, соны дамытып, әлемнен қалып қалдық деп қатты енді қалсақ та қалдық, бірақ аз болуы мүмкін біздің өніміміз, бірақ сапалы, бірақ құны жоғары. Бірақ құны жоғары не екен, біз өзіміз әлі бағалай алмай жүрміз. Мысалы, біздің еттің тазалығы, біздің еттің құны шетелде 15-20 доллар. Стейк етін айтайық. Е, стейкті айтайық. Е, мәселен стейкті айтайық. Шынымен де түбі ағзаға пайдаласын қолап кесек, ол адамға жаға ана стейк пен біздің стейкті салыстырса, біздің стейк пайдалы. Бірақ әлемде берілген қойған стандарт бар. Ол стандартта былай көрсетілген, осыншама ет, осының ішінде осыншама 40% май болу керек, бірақ ол май бітіп ана мрамор тәріздес,
Bulay iyilek ananın içinde sınıp duru kerek. Onun bir jaksılığı şunumen de ananı koyurganda bir betki, jumsak, öte jağı nazik etti sonday boladı. Al bizdik şunumen de kattılau boladı. Kişkene endi jumsaktık azda boladı. Bırak ol tabiqi. Tabiqi. Энди ол әлемдік стандарт, ол стереотип деп қалыптасқан. И одан кейін біздің де мына кішкене алдыңғы буындар шетелді барып көргенде, "Ой, мен шетелден оны жегем, ол негізі басқаша болады" деген сияқты әңгіме айтуы мүмкін, бірақ түбі адамның ағзасына пайдалы ол біздің ет. Ұлт қателігі соңғы 30 жылдағы ол біріншіден Өкіметпен бірге қоғамда ауыл шаруашылығына бет бұрмай кетті. Бәрі мұнайдың буымен бізге тіпті алып қашпа сөздер кетті, ой, бізге керек жоқ, ауыл шаруашылығы керек жоқ. Міне мұнайымыз бар, ақшамыз бар, әкелеміз, кез келген ақшаға сатып алуға болады, жағы нефти доллар дейді ғой, соған алып келуге болады деді. Соның нәтижесінде жағы ауыл шаруашылығымыз кем қалды, кенже қалды. Содан бірақ бүгінгі күнде қайтадан мына неше кризис болды. Соның барлығы елдің көзін ашты. Мына соңғы пандемияның өзі бүкіл қоғамның, бүкіл елдің көзін ашты. Адамға керек біріншісі денсаулық, екіншісі тамағы, азық-түлігі. Азық-түлікті қазір сырттан алып келу мүмкін болмай қалды. Әр ел өзін қорғап отыр, өзінің ішіне тұтынып отыр, өзінің елін қамын ойлап отыр. Біздің бүгінгі күнде қайталап айтамын, елімізді асырап отырған қалай болсын, жақсы болсын, жаман болсын қазақтың шаруасы. Қазіргі күнде қазақтың шаруасына деген көзқарасты өзгерту керек. Сол жағы бірден десе Америкаға жүгінеміз ғой. Америкада оларды асырап отырған ана кавбойлары, олар 1% ғана ма 2% қана екен. Оларда кез келген аэропортта бізде жалпы халық, одан кейін VIP деген бар, иә? Одан кейін басқа түгі жоқ. Оларда жалпы халық VIP және жағы ковбойдың өзін жүретін бөлек несі бар екен. Кезекте тұрмайды. Бір жағы олар өздерінің салт-дәстүрін насихаттап отыр. Оның жүріс-тұрысы да, оның киім-кешегі де. Сонда қарасаң, ана малшының, америкалық малшының мәртебесі. Біз болса қазақтың малшысының, қазақтың шаруасының мәртебесін жерге түсіріп тастадық. Сойымыз аяқтың астына таптап тастадық. Бізге малшы деген жағы шаруа деген ол аяғында керзі етігі бар, кеудесінде күпайкасы бар, бітті мыжырайған аузында қисайған темекісі бар, вот сол біздің бейнеміз. Жоқ, біз сол стереотиппен күресуіміз керек, біз қазақтың шаруасының мәртебесін өсіруіміз керек. Бізде кеткен, ұлтымызда кеткен басты қате, енді көп қой қателіктер басқа да түрі бар шығар, енді осы ауыл шаруашылық төңірегінде болғаннан кейін, ауыл шаруашылық төңірегінде кеткен қателігіміз ол ауыл шаруашылығын жермен жексен жасадық. Оны жетім бала жасап тастадық. Бүгіннің өзінде бюджеттен бөлінген қаражатқа қарасаңыз, ол бүкіл әлемдікімен сай емес. Ауыл шаруашылығы ғылымы қайда қалды? Ол да ауыл шаруашылығымен бірге дамымай қалды. Сондықтан бізде ауыл шаруашылығынан жаңағы бізді жарылқайды деп бірден үміт күту ол мүмкін емес. Оған да өзінің уақыты керек, ең бастысы жаңағы қаражаттандыру керек и қоғамның көзқарасы басқа болу керек. Бұл біздің қазақтың шаруасы. Бұл бізді асырап отырған осы шаруа. Қазір біз айтсақ, енді мен көптеген дискуссионный жаңағы нелерде боламын, орталықта сол кезде даже көзі ашық адамдарға, бізді асырап отырған қазақтың шаруасы ғой десе, асырап отырған жоқ дейді. Біз әлі кейде мемлекеттік қызметке айтамыз ғой, мемлекеттік қызметкер сенің салығыңды төлеп отырған мен, сен менің салығыма күн көріп отырсың дегенде мемлекеттік қызметкерлер бізде жоқ сен емес дейді ғой. Бізде қарапайым көзі зиялы қауымның өзіне сені асырап отырған қазақтың шаруасы десең, бұлай сені жақтырмай жоға, мен әлгі қырғыздың бәлені жеп отырмын, өзбектің бәлені жеп отырмын деп сонда мойындағысы келмейді де. Міне біздің қателігіміз, ұлттың қателігі сол деп ойлаймын. Шаруаның образы мінгені джип, табысы айына $2000 төмен емес, $2000 төмен емес, шетелде ол $10000 дейін табады, $2000 төмен емес, оның жұмысы азап емес, ода техниканың ең қандай жетістігі бар сол. Бір жағында оны тіреп тұрған ғалымдар болу керек, мынаны жаса, мынаны жаса, сонда пайдаң былай болады. Бір жағында оны түсініп тұрған қоғам болу керек, шаруам деп басынан айналып тұрған артында тіреу өкімет, мемлекет болу керек.
мемлекеттік қызметкерлер шаруа саған не керек, неңді жасап берейік деген. Солай болды. Колхоз дегеніміз коллективное хозяйство, совхоз дегеніміз ол советский хозяйство, иә? Жарайды, оның атынан, барлығынан құтылу керек еді. Бірақ мына экономикалық экономикалық елдің ішінде бір-бірлерімен байланысты, оны басқару, иә, соны қалдыру керек еді. Немесе бөлек-бөлек бөліп тастап, соның барлығын ұқсататын кооператив деген дүние болды. Бізге ана сырттан келіп ақыл үйреткіштер, шетелдіктер. Олар біріншіден шетелден келіп бізге барлығын жалып қапты сайтты көп болмайды. Бұл әлемдік бәсекелестік. Олар осы бәсекелеске келіп, жағы қатырып бір жақсы ақыл айтып кетеді деуге болмайды. Олар бізге үйретті. Шынымен де дербестік болу керек. Шаруа деген тәуелсіз болу керек. Егер фермер боламын десе, иә? Бірақ иә, шынымен де олар айтты, әлемде барлық фермерлер ешкімге тәуелді емес. Председатель колхоза, председатель совхоза, оларға соның басқармасына тәуелді емес, олар дербес. Иә, дербес. Бүгінгі күнде дербес. Бірақ олар бізге үйретіп кеткен жоқ. Дербес, бірақ мына өнімді өндіруде, оны өндіруде, ол өнімге жағы керек дүниелерді неткенде, олардың ортасында кооперация деген дүние бар. Бір-бірімен экономикалық жағы, бір-бірімен сол жағына өнім өндіргендегі бір-бірімен байланыс түзбеу керек еді. А бізде алдыда ат тонын кесіп, былай да шапты, былай да шапты. Әлемде сол кооперация дамып жатыр. Әлемнің бүкіл азық түлік өнімінің 52%-ын кооперативтер беріп отыр. Әлемнің 8 миллиард халықтың 2 миллиарды кооперация желісінде. Біз енді қазір сонымен айналысып отырмыз. Мына кооперативке кір десең, елдің бәрі шошиды, қорқады. Елдің бәрі шошиды, қорқады. Осыдан біраз уақыт бұрын жағы жоғары жақтан министрліктен сондай не түсті, жағы үрдіс, сондай компания дейді ғой, сондай бағдарлама түсті. Бірақ бұл жоғары жақтағы дүние ана жақта ойланғанда жақсы шығар. Идеал. Сол келіп мына сатылармен біздің системаның ішінде келіп шаруаға жеткенде әбден тозып кетеді. Ол жерде қарапайым мысал ғана болды. Министр төмен айтты, облыс әкімдері аудан әкімдеріне осылай бәленбай қаражат бөлінді. Аудан әкімдерімен барлығын ала алмай қойын. Мен өзім көргенім де бар, дұрыс жасағандар да бар, бұрыс жасағандар да бар. Олар кооперативтана елді біріктіргеннің орнына, олар біреу құлағынан сүйреп алып келіп бауырын, біреу балдызын, солардың астына кооперативті құрды, қаражатты соған құйды, науқаншыл болып кетті. Ал ол әлгі өмірінің елегінен өтпеген, ананың тәжірибелерінен өтпеген қаражат бергеннен кейін ол тура сол қаражат жеткенге дейін өмір сүрді ол кооператив. Әлгі сауда сататындар да бар. Тауар біткенде ақша бітпеу керек, оборотқа қалу керек. Тауар да бітті, сауда да бітті, кері болды да, сөйтіп біздің жаңа кооперативтер өшті. Ана жақта ойланғанда жақсы еді, төменге жеткенде солай болды. Қазір бүгінде оны бітті деуге болмайды. Президент Тоқаев қазір даладан сөреге деген бағдарламаны айтты, бірақ соны іске асыратын ешкім болмай жатыр. Былайша айтқанда қазақтың ортасынан ортаны жарып, ана биліктен болсын бір министрлік па, осы кооперацияның туын мен ұстаймын, алға қазақ, мен ер артымнан деуге ешкім шыдамай жатыр. Міне ровно үш ай болды. Осы үш ай бойы әлі бір әрекет жасалған жоқ. Енді қорқады бәрі. Ол дегенің, сен жаңа туды алсаң, сен мойныңа жауапкершілікті аласың. Алғаннан кейін сен алдыға қарай шабуың керек. Сол кезде жаңағы сен елім деуге жарау керек. Елім деп шапқаныңда артыңда елім тұру керек, елім дейтін. Еліміз бар ма, еріміз бар ма? Бұл енді бүгінде үлкен сұрақ. Ол министрден кейін, сол кооперацияны жасаған министрден кейін келесі министр келді де, оны пат-шатын шығарып шауып тастады. Ой, бұл кооперация деген болмайды, біз тек қана үлкен агрохолдингтарды қолдауымыз керек, локомотив солар болады деп. Анан басталған шаруаны енді өсіп келе жатқан жаңағы баланы анау көлікте бір тоқалдың баласы сияқты ары қарай итеріп тастады. Иә, қарасаңыздар. Сонда ол қайлай дамиды. Сондықтан құлағынан сүйрегендер сол кезде былай болыпты. 1988 кооператив құрылыпты жаңағы науқан басталғанда. 1988 кооператив құрды. Соның бүгінде жаңағы ақша бітті, қолдау бітті, бәрі бітті, содан кейін қалғаны бір 300 кооператив еліміз бойынша бар ма, жоқ па, бітті. Қалған 1500 өшті.
бағдарлама 10 жылдық болып жазылу керек, немесе 20 жылдық болып жазылу керек. Сол бағдарламадан былай ары-бері ауытқуға болмайды. Негізі солай. Сол бағдарламаны бәрі мойындап қабылдағаннан кейін сол бойынша жүру керек. Бізде не болды? Әрбір министр келеді, ереже өзгереді. Әрбір министр келеді, бағдарлама өзгереді. Бағдарламаның ішінде бағдарлама болып кете ме? Әрбір өзі бірақ шаңырақ көтереді дей ме? Отау көтеріп сүйтіп жүрген жағдай. Біз аграрлық мемлекетпіз бе? Аграрлық мемлекетпіз. Мойындадық қой, бүкіл Қазақстан соны мойындау керек. Аграрлық мемлекет болғаннан кейін бұл мемлекетте ең мықты күш аграрлардың күші болу керек. Аграрлардың партиясы болу керек. Е? Соның барлығын мүддесін қорғайтын. Одан кейін жаға ауыл шаруашылық министрі, ол вице-министр болу керек. Вице-премьер болу керек. Төрт вице-премьер бар ма? Соның бірі ауыл шаруашылығы болу керек. Сонда ғана ол саланы қорғай алады. А жағы 12 ма 13 портфель. Соның ішіндегі біреу болса, айналайын туризм мен бәленбай министрі бар ғой. Біз не сонда туризміміз дамып кетті ма? Біз әлде туристік мемлекетпіз ба? Иә, дамыту керек. Бірақ ауыл шаруашылығы, өкіметте ауыл шаруашылығының министрінің сатысы бір деңгейге жоғары болу керек. И қоғамда да жағы ауыл шаруашылығы адамының шаруаның бір саты жоғары қойып, соны енді асырап отырған ғой, енді қай үйде шаңырақта біреу егер үйге нан алып келіп отырса, ой айналайын, сен бізді жарайды, асырап отырсын демеңіз. Демейге, енді соған қатты қысылатын болса, осыған сен ғана асырап емес деп. Енді ой айналайын, рахмет, сен жолын бөліктеуге болады ғой. Соны қоғам мойындау керек. Соны қоғам мойындау керек. Былтыр біз неге атсалыстық? Малды тірідей экспортқа шығармауға атсалыстық. Тірідей болмайды. Өйткені тірі малмен бірге мұнда тұрған өзіміздің алашапан бауырларымыз қазақтың бүкіл қойын сыпырып алып кетті. 91 жылы қазақтың жерінде 36 миллион қой болса, алашапандарда болған 5 миллион ба, 4 миллион ба. Міне, былтырғы жылға бізде 18 миллионға түсіп қалды ма, алашапандар 26 миллионға көтеріп алды. Қайдан көтерді? Қазақтың малын сорды осы жақтан. Өйткені олардың өкіметтері жағы не бір несиелер берді, бағдарламалар жасалды. Сөйтіп қазақтың малы сыртқа кетіп атқаннан кейін тірідей. Біз соны тоқтаттық дедік. Тоқтат. Өйткені құжатпен еркек мал болып қарайды. А таможня арқылы өтіп атқанның барлығы шекара арқылы заңды, заңсыз емес ұрғашы мал. Ұрғашы мал деген ол стратегиялық ресурс, ол елде қалу керек. Сонымен атсалысып жатқанда бір шындық шығып қалды. Біздің бұқа мына жерде ол қытайлар жақтан шығып қалды. Біздің бұқа мына жерде 1000-1200 доллар болса, қытайлар өз жағында 100 мың бастық жаңағы не салды, бордақылау алаңын салды. 100 мың бастық. Соны жаңағы бүкіл қазақтың малын сол алашанкөв арқылы шығару керек болған. Солардың экономикасының ішіне мынандай бір дүние шығып қалды. Сол бұқа ана жерге барып, бордақылау алаңына барып, жемделіп шыққаннан кейін, сойыстан кейін, бәрінен кейін 4200 доллар кіріс кіргізеді екен. 1200 оның еті, тері, жүн, сирақ, мүйіз, ішек қарын соның барлығы. А біз бүгін тек қана ет бізде негізі арзандау болуға жасауға болады. Егер де біз теріні 20-30 долларға сатсақ, жүнді 20-30 долларға сатсақ, тұяқты, ішек қарынды тоже 20-30 долларға татиды. Өйткені ана ішек, ананың барлығы, қартасы барлығы. Сонымен қарасаңыздар, біз шамамен енді 100 демей қойық, Алмасбек қатты кетті демесіне. Бір 50-70 доллар дейікші. 50-70 доллар біз пайдамыздан айырылып отырмыз. Міне, сонда қарасаңыз, қазір қойдың құны 100 доллар болса, шамамен, е? Біз тағы 50-70 доллар айырылып отырмыз, немесе тағы да біз онда 100 доллар емес, шаруа 80 долларға сатуына болар еді. 70 доллар сатуына болады. Өйткені 70 долларды оланы өндеуден түсіреді. Сондықтан енді сол жағынан кем қалып отырмыз. Оның тағы бір дүниесі. Қазір ауыл шаруашылық министрлігінде өзінің құзырында жоқ жаңағы не, мына департаменттер бар ғой, мал өсіру, өсімдік өсіру, фитосанитария, сондай департаменттер бар. Соның ішінде
mal, ауыл шаруашылығын өнімін өңдеу деген департамент болу керек. Бүкіл жағына ет, тері, жүн өңдейтін заводтардың мүддесін қорғау керек. А бізге оны алғанда ана индустрия министрлігі ме соған беріп тастаған. Индустрия министрлігінде отырғандар олар үлкен заводтар, мұнай заводтары, алтын өңдейтін заводтар, олар да сол. Ана шаруаның өңдейтін оларға керек жоқ, олар басын ауыртқысы емейді, оларға иісі бармайды мұрынна. Сондықтан да жаңағы терінің әңгімесі оны ауыл шаруашылығы министрлігі жапқан жоқ. Оны осыдан 4 жыл бұрын ба, 5 жыл бұрын ба экономика министрі ма, сол индустрия министрі ма сол алтта шекараны жауып тастады. 20 миллиардтық нарық болған, сол нарықты артта күйретті. Олардың ойы болған, мен шетелге шыққанды жапсақ, біздің еліміздің ішінде жағы өңдеу жақсы болады деп ойлады. Ақуалап дегенде елдің ішінде өңдеу дайын емес. Заводтар оншан өңдей алмайды. Оншан өңдейтін олардың шаруасы жоқ. Несі, ақшасы жоқ, қаражаты жоқ. Сонменен келді де, жағын бәрі еріп шіріп жатыр. Міне, не нарық жоқ, не өңдеп жатқан оны, не пайдасын тауып жатқан шаруа жоқ, не жергілікті өнімдік күш-қуаттар жоқ. Сонымен алтта бүрілдірдік. Түбі жаңағы мынаны айта келгенде, ауыл шаруашылығының министрі вице-премьер болу керек. Ауыл шаруашылығының өнімін өңдеу ол бөлек, өзі ауыл шаруашылығы министрлігіне қарау керек. И сол министрден сұрайық барлығымыз. Қазір біз ана экология министрлігіне, индустрия министрлігіне хат жазамыз, пысқырмайды да. Басын ауыртқысы келмейді. Өйткені олардың бағдарламалары басқа. Индустрия дейді. Басты қате ол мына біз нені жіберіп алдық? Малдың сапасын жіберіп алдық. Мен енді мал шаруашылығына келетін болсақ, оның маған қарапайым мысалы бар. Малдың сапасы онда именно жаңа генетикасына, селекциясынан айырылып қалдық. Мен әрдайым айтатын бір статистикам бар, мәліметім. 1991 жылы статистиканы алып қарасақ, Қазақ СССР-індегі әр бір бұқаның салмағы, тірі бұқаның бір жасар, 12 айлық бір жасар бұқаның салмағы статистикада жазылып тұр. 330 килограмм. 500-700 де бар, жаңағы 200-300 де бар, но орта салмақ 330 килограмм. Мен 2018 жылғы статистиканы алып қараймын. 2019-ның нәтижесі шықты, қазір қарауға болатын жарсылдан кейін. 2018 жылғы статистиканы алып қараймын. Әрбір қазақтың қорасында тұрған бұқасының салмағы 120 килограмм. 91 жылы болған 330 килограмм. Қазір 120 килограмм. Басқа елдерде 330-дан қазір 450-ге кетіп қалды. Қазақ 120-ға түсті. Міне, біз әлемдік бәсекеде ұтылдық. Әлемдік бәсекеде неміс бір бұқаны қарайды 450 килограммға, байқұс қазақ 4 бұқаны қарайды. 120 килограммдық. Көрдіңіз бе? Біздің басты, біздің шаруалардың да қателігі, бір жағы бұл айналып келеді білімге. Ауыл шаруашылығының шаруалары шынын айту керек білімге құштар емес. Соның бірі мен алдыларыңызда отырмын. Мен әгі ғылымдарға, ғалымдарға арқа сүйеп алдым да, солармен бірге айтқанын жасап жүрдім. Айтқанын жасап жүрдім, осы деңгейге жеткіздім. Бірақ сонымен қоса мен өзімнің жағы білімімді көтермеппін. Бүгінгі күнде жағы маңайдағы елге мен ғалымдармен жасап жатқан жұмысымды айтып жағы оларды мадақтап, осыны насихаттап жүрдім. А мен сонымен қоса білімді насихаттамаппын. Міне, биыл ғана біз өзіміз жағы ең бірінші қазақ жерінде, бірінші осы СНГ жерінде онлайн мектебімізді аштық. Мен соған ол онлайн мектептің ашылғанының өзінде бір аяқ асты осыны жасайықшы деп әгі бір оның білімдің тереңдігін ұғып ашпап едім. Бірақ бүгінгі күнде қарасам, бүгінгі күнде маған жазып жатқандар, әлеуметтік желіде жазып жатқандар, қоңырау шалып жатқандар, бәрі менің бәріне керегі білім екен. Негізі қай қазақ болсын, не мамандық болсын, қай сала болмасын, нені бастайым десе де бірінші білімнен бастасын. Шаруа кредит аласың ба? Оқып кел береміз. Көп емес. 10 күн ба, 15 күн ба? Ол 10 күн, 15 күн ана жерден білім алып, жағы несін тапсырып, емтихан тапсырып, түсінгеннен кейін онда, мынау былай екен ғой, адам ғой, ол түсінеді ғой. Мынау дегеніміз былай екен ғой деп көз ашылады. Кредиттеріңіз келе ма? Кредит берейік. Оқу арқылы. Субсидия берейік. Оқу арқылы. Сөйтіп ықпал жасау керек. Ол мемлекеттің саясаты болу керек.
Қазақтын жеріне шетелдік сатып алуға, меншігіне алуға, жалға алуға үміті өшсін. Оны ешкім де қолдамайды. Бірақ қазақты асырап отырған қазақтың шаруасына, жер тұтынушысына жер меншікке берілу керек. Өйткені менің өзім жаңа парақшамда, Facebook-та салған көптеген видеолар бар. Сол жерде жағы кейбіреулер, ой, қазақтың жерін жеке меншік алып алатын латифундистер, жарайды, латифундистан қорықсақ, олар ана 10 мың, 100 мың, миллион гектар жер алып отыр ғой. Мен олар туралы әңгіме қозғап отырған жоқпын. Тіпті олардың өзі де бір 500 гектар, 1000 гектар жерге мұқтаж жеке меншікке, қалған олар аламасын. Бірақ қазақтың шаруасы 50 гектар ма, 100 гектар суармалы жері, 200 гектар бидай егетін жер, арпа бидайы, тәлім жер, бір 200-300 гектар мал жаятын жері. Сол қазақтың шаруасына берілсін. Өйткені ол өмірін арнады. 30 жыл, 50 жыл әгі жерге өзінің баласының аузынан жырып, сол жерге үй салды, қора салды, электр күшін тартты, су тартты. Одан кейін ауылдан неге кетіп отыр? Өйткені ауылда қазақты ұстап тұрған түгі жоқ, ұлтарақтай жері жоқ. Шыңғы қазақтың сөзінің әгі терең тыңғырсын, ұлтарақтай жерім жоқ, мен не жасайым деп. Соңғы 10 жылда ауылдан 1 миллион қазақ кеткен, көшіп кетті. 1500 ауыл жабылған. Көрдіңіздер ма? Егер ол бос жатқан жерге кімнің көзі түспейді? Кез келген жері жоқтың көзі түседі. Сондықтан да ауылды босатпауымыз керек. Не құрлым сол ауылда адам қалу керек. Адам қалу үшін біз оған жағдайын жасап беруіміз керек. Ол тарақтай жерін берейік, өкімет инфраструктурасын тартып берсін. Ауылдағы адамның жағдайын жасап берейік. Сол қарсы тараптың өзінің әгі бетке ұстарларының айтып отырғаны соны, мен енді кім, бұл кім, не айтып отыр? Қарасам, Европада оқыған, Европада экономика саласынан білімі бар. Экономиканы, нарықтық экономиканы оқыған, сол бойынша жағы тіпті магистратура, докторантураға дейін оқып тастаған көз ашық жігіттер. Олардың арғы атасы, олардың жағы идеологтары Адам Смит деген, 1700 жылы өмір сүрген. Адам Смит ірге тасын қалушы нарықтық экономиканың. Адам Смиттің айтып өткені бар. Нарықтық экономиканың түп тегі келеді, тіреледі жеке меншікке деген. Бұлар сонда или онда экономист біз демесін. Экономист болып қорғаса, олар оның барлығын біліп отыр. Бірақ бүгінгі күнде бұны айтады популизм дейді. Елге сөзі өту үшін жағы арзан дүниені айтады. Арзан дүниені айтады. Әлемде 5-6 мемлекетте жер жеке меншігі жоқ. 6-шы болып олардың қатарында қазақ елі тұр. Не біздің теңіміз ба? Міне біздің орнымыз. Сондықтан да олар жаңағындай өтірік арзан сөзбенен елдің көңілін алдау үшін өтірік. Оның ар жағындағы түпкі ниеті олай емес. Оның ұстанымы, оның оқыған білімі олай емес. Бірақ арзан сөзбенен елді алдау үшін жасап отырған әрекет. Көрдіңіздер ма? Міне нақты дәлел. 5 мемлекетте бізден басқан жердің жеке нарқы жоқ. Қалған бүкіл әлемде бар. Бүкіл әлем дамып жатыр. Солармен тең енді міне дамимыз десек, міне біздің тежеуіш. Бізде қазір өзбекте жерімізді игеріп жатыр, қырғызда жерімізді игеріп жатыр. Субаренда Алматының түбінде толып жатыр. Субаренда емес, ол заңсыз жерді иелену. Бірақ сол жерге келеді де, сол бірақ қазақтың атына оформлене. Соны беріп отырған қазақ, ол өзбек не жасап отыр? Ол өзбек ол жерге қауын қарбыз егіп жатыр, басқасын жасап отыр, қазаққа төлеп жатыр. Бірақ сол қазақ пенен ана өзбектің ортасына сол жерге келеді де участковый кіреді. Өйткені ол біледі ғой, анау заңсыз екен. Өзбек келмінді, ассалаумағалейкум. Жергілікті жағы әкім Смақшолақ етектер кіреді. Ассалаумағалейкум. Сонда қарасақ, өзіміздің жерімізде өзіміз тезеуіш қойып, субаренда деген понятияны алып тастап, түсінікті алып тастап, біз өзіміздің жерімізде коррупцияны гүлдендіріп жатырмыз. Міне, қазір тезеуіш қояйық. Сонда біз мәселені шештік пе? Субаренда жердің иесі қазақ. Бірақ субарендаға ана басқа қазаққа, басқа елге беруге мүмкіншілік болу керек. Ол бүкіл әлемде белгілі дүние. Бүгін күнде жағы өзбектерге нарқымыз қалай тәуелді екенін көрініп қалды. Жерде қаншамасы игерілмей жатыр, қаншама құрылыстарымызда тоқтап қалды.
Бұлай қараса, бұны заңдастыру керек. Біз басымызды құмға тыққаннан, басқа жерімізді ашып жатырмыз. Латифундист деген ол күрделі түрде емес. Ол да қазақ, ол басқа қазақ сияқты 500 гектар ма, 500 гектар ма жерді жеке меншікке ала алады. Өзінің заводы тұрған, теплицасы тұрған, фермасы тұрған. А қалған жағы бәленбай миллион гектар тек қана аренда. Тек қана аренда. Ол сол жерді игеріп отыр ма? Игеріп отыр. Ол сол жерде қазақты асырап отыр ма? Жұмыс беріп отыр ма? Беріп отыр. Иә, оның ол жерде кез келген қазақпен тең құқы бар. Басқа дәулетін жақсы көтерген қазақ, ол да анау сияқты 10 мың гектар, 20 мың гектар жерді алсын, жалға. Жалға алсын да қазақтың жерін жағы игерсін. Бүгінгі күнде 205 миллион гектар жер бар екен. Ауыл шаруашылық. Соның игеріліп отырғаны 102 миллион ғана. Тең жартысы. Тең жарты игерілмей отырмыз. Ана игеріліп отырған емес, 102 миллион рәсімделген. Сол рәсімделген 102 миллионның 22 миллионы ғана игеріліп отыр. Көрдіңіз бе мені? Сор неде? Сонда біз ана қазір мына ұрандармен ана игеріп отырған қазақтан аламыз да, игермей отырған қазаққа бір тосқауыл қоямыз деп, игеріп отырған қазаққа тосқауыл қойып отырмыз. Сол білім, білім, білім. Мен өзім 16 жыл бұрын білімнен бастауым керек еді. Мен бәрімізде де болайды, ой, менің әкем 40 жыл қойып отырған, мен қойшының баласымын, мен оны білем деп жүрем ғой. Түк те білмейді екен. Менің қатем, сол мен 16 жыл бұрын тіпті өзімнің жаңағы малшыларымды мен бүгін оқытып жатырмын. Өзіме жұмыс қалам тек қана оқығанды ғана. Егер мен соны 16 жыл бұрын бастағанда, мүлде басқа адам болар еді. Мен бүгін ғана ана Европадан көрген анотациялық жайымды бүгін ғана жасап отырмын. А мен 10 жыл бұрын барғанда көрген оны. Мен олардың алар жымды деп. Дейіндер соңыз немен ғана қоршақ қойып жүрдіп. Сөйтсем, нағыз технология сода жатыр екен. Шетелге барсақ, малшы деген жоқ. Жалшы деген жоқ. Тек қана бір 2-3 күнге қойды қырқуға, жағы емдеуге бір адамдар шақырат, айына жолына бірлет. Болды. Қалған уақытта фермердің өзі, фермердің әкесі, фермердің баласы. Басқа ешкім жоқ бөтен. Ешкім малды ұрламайды, айырбастамайды, қасқырға жегізбейді. А біздің малшыларымыздың басты проблемасы ол ғой. Ұйықтап қалады, мал өрісінен дұрыс шықпай қалады. Қасқыр жеп кетеді, ұрланып кетеді, айырбасталып кетеді. Неге? Өйткені солай. Сондықтан да біз әрбір малшымыздың өзінде мал болу керек. Оның әрбір өзінің шаруашылығы болу керек. Оның жеке меншік жері болу керек. Өйткені ана ротациялық жайылымды жасау үшін ол жерге 25 жыл бойы өсетін шөбегіміз керек. Ол суармалы жер болу керек. Оның үйі сол жерде болу керек. Сондықтан ол қайтадан жаңағы мемлекеттік саясаты, жеке меншік саясатына келіп тірелеміз. Одан кейін жаңағы ротациялық жайылым басқа малды емдеу анау ол білімге келіп тірелеміз. Сол білім. Сол білім. Енді жоқ білімді алып келіп жатырмыз. Қайсы болсын, онлайн мектебіміз болсын. Қазіргі ротационный жағы инновациялық ферма деп атадық. Инновациялық ферма дегеніміз ол жерде ең соңғы үлгідегі дүниелер болу керек. Әлемдегі ең жақсы тұқымдарды алып келдік Германиядан. Әлемдегі ең мықты сейлкін алып келдік Голландиядан. Әлемдегі пайдаланып отқан жағы ротационный пастбищені жағы жайылымды қолданып жатырмыз. Менің малшым жағы RFID бирка дейді, электрондық биркаларды қолданамыз. Біз әлі ол жерге енгізетініміз көп, бірақ оны не үшін жасап жатырмын? Соны өзімнің шаруашылығымда жасап, сол арқылы бай болсам, қалған ел келіп, олар Алмазбек неге дау табыс тауып отыр? Көрейікші деп келсе, мен оны, көрмеңдер, жоламаңдар, келіңдер, көріңдер. Менің бағып отырған әлемдегі ең жақсы тұқым, ең жақсы білім, ең жақсы жағы үлгідегі тәжірибе. Келіңдер қазағым, көріңдер, үйреніңдер. Соны апарыңдар да жасаңдар.